Баланың психикалық дамуында тежелу ана жатырнан басталады. Бұған себеп жүктілік кезінде күйзеліс немесе инфекциялық ауруларды жұқтыру дейді дәрігерлер. Сондай-ақ антибиотиктарды шамадан тыс қолдануда дертке әкеледі. 2023 жылы 16 жасқа дейінгі мүгедек балалар саны 3453, 3 жасқа дейінгі 295 бала диспансерлік тіркеуде тұр. Аутизммен 416 бала, психикалық дамуы кешігу диагнозы 159 баланы құрайды. Жүйке жүйесі ауруларымен 1133 бала тіркелген, оның ішінде эпилепсия ауруы 207 бала, церебралды сал ауруы 686 бала. Психикалық және мінез-құлық бұзылыстары бар 237 бала тіркелді. Тынсалу органдарының ауруы 154 бала есепке алынды. Эндокриндік жүй аурулары, тамақтану және метаболикалық бұзылулармен 145 бала тіркелді. Өңірде ерекше балалардың қоғамға бейімделіп, даму үшін әртүрлі жағдайлар жасалған дегенмен, бүлдіршін үшін ең маңызды ата-ананың қолдауы. Өкінішке орай, кей ата-аналар ерекше сәбиін қоғамнан жасыруға тырысады. Өте жақсы жұмыс жасаған баламен. Бала деген жаңа постоянный режимде болған ғой, жүр алмайды, не отыр алмайды, бірақ атана өзі қабылдап, баланы жақсы мамандармен апарып, ешбір жерден қалдырмай жұмыс жасағанның арқасында аяққа тұрғыз жүрген. Жүрген кезде аяғын сермеп жүретін болмаса, бірақ уже сөзі қоры да, айтуы да, сөйлеуі де, таланты да өте керемет. Өзі қабылдап, жауапкершілікті алып, баласының состояниесін түсініп, ары қарай өзінің емдік шараларын бірге жасап, бірге баламызбен, балам бірге жеңеміз деп жан жақты жұмыс жасайтын болса, әрине бұл состояниелердің барлығын да шығаруға болады. Одан бөлек ерекше балаларды қалыпты ортаға қосу жақсы нәтиже көрсеткен. Бүлдіршіндер қатарынан қалмай зейіндерін дамытып жатыр. Лаура Кесметова, Нұраман Самиғоллаев, жаңалық қызметі.